Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен ең дәмді, ең оңай лағман дайындайтын боламыз. Керек заттардың барлығын дайындап алып, етті майдалап тураймыз. Пиязын да жартылай дөңгелекше етіп турап аламыз. Жартылай ащы бұрыштың ішіндегі дәндерін алып тастаймыз, себебі ол ащы болып кетеді. Дәндерінен тазалап жуып, оны да турап аламыз. Қызанақтарымызды да турап аламыз. Барлық заттарымызды турап дайындап алдық. Қазанға майды құямыз. Май қызғаннан кейін етті салып қуырамыз. Туралған пияздарымызды да салып қуырып аламыз еттің үстіне. Тұз, бұрыш, дәмдеуіштерімізді саламыз үстіне. Жартылай ащы бұрышымызды және қызанақтарды салып бірге қуырамыз. Түсі қанық, дәмі әдемі болу үшін соевый соус қосамыз. Ет бататындай етіп су құйып, ақырын отта қайнатамыз. Етіміз дайын болам дегенше, біз қамырын дайындайық. Қамырын дайындауға кірісеміз. Жұмыртқа, салқын су, тұз қосып, қамыр илейміз. Қамырымызды қаттылау етіп илейміз. Қамырды ені қанғанша 10 минут илейміз. Жақсылап араластырып болып, 40 минутқа демалдыруға қоямыз. Қырық минуттан соң демалған қамырымызды алып, 1-1,5 сантиметрлік етіп қалыңдықта жайып аламыз. Сосын ұзынша етіп кесеміз. Видеода көрсетілгендей. Ұзынша етіп кесілген қамырлардың үстіне майды жағып, орап қоямыз. Кішкене демалғаннан кейін алып табаға жаямыз. Табақтың түбін майлап аламыз. Бір-бірден алып, ортасынан бастап орап шығамыз. Бұл ең оңай рецепт. Видеодағыдай істесеңіз, дәл осындай өздеріңізде міндетті түрде болады. Бұл бірінші рет істесе де, немесе алдынан істеп жүрген адамны да қолынан келеді. Осы видеодағыдай етіп, барлығын жұқартып жайып, табаққа орап шығамыз. Табаққа орап қойып, кішкене демалғаннан кейін ұзынша етіп, лағмандарымызды созып бастаймыз. Не бізде осылай болып шықты барлығы. Енді кішкене майды жағып, демалдырып қойдық. Ортасындағы қамырдан бастап аламыз, себебі ол ең бірінші жайылған қамыр.
Мінекей видеода көрсетілгендей жұқартып жаямыз. Бір қолымызбен жаямыз, бір қолымызбен созып көмектесеміз. Өздеріңізге қалай ыңғайлы, солай істесеңіздер болады. Осылай жұқарған кезде қолға орап, екі қолға столға кішкене ұрып алсақ, одан да қатты жіңішкереді. Қайнақ суға салғаннан кейін кішкене іседі, сол үшін барынша жұқа еткен дұрыс. Жұқалап етіп жайылған осылай лағмандарымызды үшеуін немесе төртеуін қайнап тұрған тұзды суға салып қайнатып аламыз. Қайнап болғаннан кейін мұздай салқын суға салып аламыз, себебі бір-біріне жабысып қалмау керек қамырымыз. Жасап көріңіздер. Міне дайын қамырлар осылай шықты. Енді бетіне дайын тұздығымызды алып сеуіп береміз. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Гүлмира Черной.